Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың бұйрығымен тәуелсіздік мерекесі қарсаңында 1150 адам марапатталды. Мерейтой медальдары, елбасы, замандастары, Ұлы Отан соғысы және тыл ардагерлері, кәсіпорын басшылары, қоғам қайраткерлері мен қала және аудан әкімдеріне табысталды. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы қарсаңында облысты Қазақстан Халқы Ассамблеясының құрамына 25 ұлт өкілінен 25 үміткер қабылданды. Қаламызда тәуелсіздігіміздің 25 жылдық мерейтойына орай тәуелсіздік елдігімнің тірегі атты салтанатты шара ұйымдастырылды. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда бір тәуліктің ішінде 2 автобус өртенді. Қазір төтенше жағдайлар қызметкерлері жалынның шығу себебін анықтап жатыр. Жолаушыларды тасымалдайтын автобустың бірі Жезқазған қаласының маңында Кеңгір елді мекенінде өртенген. Жүріп бара жатқан күйде отқа оранған көлікте абырой болғанда жолаушылар болмапты. Құтқарушылар келіп жеткенше автобустың түгі қалмай жанып кеткен. Жалынның жалпы аумағы 8 шаршы метрді құраған. Дәл осындай оқиға Қарағанды қаласында да болыпты. Таңғы сағат 8-дер шамасында өз бағытымен кетіп бара жатқан жолаушыларды тасымалдайтын көлік әп-сәтте күлге айналды. Автобустың ішінде болған адамдар дер кезінде сыртқа шығарып үлгерген. Бүгін сағат 7:52 кеткенде Ленина көшесі 66 бойында тіркелген болатын. Бұл жерде 04 автобусында Лифан маркалы өрт анықталған болатын. Жалпы өрт аумағы 12 шаршы метрді құрады. Зардап шеккендер мен мерт болғандар жоқ. Қарағанды полиция бөліміне мектепте жарылғыш заттың қойылғаны жайлы тағы жалған ақпарат берілді. Оқиға кеше кешкісін болған. Майқұдық елді мекеніне 95-ші мектеп гимназиясында жарылғыш зат бар деген ақпарат түскенде мектептегі оқушылар сыртқа шығарылып, арнайы саперлік жасақ ғимаратты толық тінтіп шықты. Барлық жедел құтқару қызметін шулатқан бұл ақпараттардың арнайы тексерістен соң жалған екен анықталды. Осы іске байланысты 24 жастағы әйел қамауға алынды. Айта кетейік, соңғы уақытта осы тектес жалған хабарлар елді жиі дүрмекке салуда. Жақында ғана дәл осындай жағдай орталық әмбебап дүкенінде де орын алған еді. Кесірінен жарылғыш заттың қойылғанын Юрий Пактың бергені расталып, ұстаз 2 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Кеше кешкі сағат 20:30-да белгісіз азаматша хабарласып, мектепте жарылғыш заттың қойылғанын айтты. Бірақ оқиға орнына келгенде ештеңе табылған жоқ. Тексеріс барысында 24 жастағы Қарағанды қаласының тұрғыны қолға түсті. Оның полиция бөліміне мас күйінде хабарласқаны мәлім болды. Ал Абай ауданы әкімінің орынбасары Әбсләм Карин 100 000 теңге айыппұл төлейтін болды. Шенеунік жазаға прокурордың талабын орындамағаны үшін тартылып отыр. Тергеу мәліметтеріне сай, аудан әкімінің орынбасары Әбсләм Карин әкімдік жанындағы тұрғын үй комиссиясының төрағасы болып тұрып, тексерісте бірқатар құқық бұзушылықтарға жол берген. Шенеунікке қатысты халықтан пәтер жекешелендіруде бір емес, бірнеше рет келісім бермеді деген талай шағымдар түскен болатын. Тексеріс жүргізген құзырлы орган өкілдері 5 құқық бұзушылықтың барын анықтаған. Сөйтіп билік өкілін 50 айлық есептік көрсеткіш төлеуге міндеттеді. Әбсләм Карин тексеріс кезінде жіберген бұзушылықтар үшін 100 000 теңге көлемінде айыппұл төлеуге міндеттелді. Қаражат мемлекет қазынасына түседі. Сот үкімі өзгеріссіз қалды. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. 14-ші желтоқсан Астана күніне арналады. 25 жұлдызды күн акциясы шеңберінде өтіп жатқан шаралар түрлі тақырыптарды қамтуда. Аймақтың барлық аудандары мен қалаларында «Мен сені сүйемін Астана» республикалық акциясы шеңберінде түрлі ойын-сауық кешендерінде флешмоб ұйымдастырылды. Одан бөлек өңір тұрғындары аймақ кітапханаларындағы «Арман қала Астана» атты фотокөрмені тамашалай алды. Кеншілер Астанасындағы отаншылдық рухтағы әндер шырқалып, «Астана мақтанышым» атты салтанатты іс-шарасы көпшіліктің көңілін көтерді. Сондай-ақ бүгін Жаңарқа ауданына қарасты Ералиев селолық округінде отбасылық амбулатория ашылып, пайдалануға берілді. Тәуелсіздік мейрамының қарсаңында Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков парасат орденмен марапатталды. Айта кетейік, парасат орденін президенттің өзі табыстады.
Бұл марапат азаматтарға өңірдің әлеуметтік экономикасы мен мәдениетін дамытқаны үшін және халықтар достығын сақтап, халықпен тығыз жұмыс атқарғаны және қоғамдағы белсенді қызмет үшін тапсырылды. Аталмыш орденмен мемлекет және қоғам қайраткерлерімен қатар еліміздегі ғылым, мәдениет, өнер, әдебиет, дін саласына еңбек сіңірген жандар марапатталды. Оған қоса адам құқығын қорғауда және әлеуметтік шараларды қолдау білдірген азаматтарға беріледі. Қарағанды облысы бойынша 1150 адам Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 25 жыл мерекелік медалімен марапатталды. Үкім елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қол қойған қаулысында жарияланған. Мерейтой медалімен марапатталғандардың арасында елбасы замандастары, Ұлы Отан соғысы және тыл ардагерлері, кәсіпорын басшылары, қоғам қайраткерлері мен қала және аудан әкімдері де бар. Марапаттаудың салтанатты рәсімі облыстық әкімшілік ғимаратында өтті. Аймақ басшысы қарағандылықтардың ерен еңбектеріне үлкен баға беріп, елбасы атынан мерейтой медалімен марапаттады. Құрметке лайық болған қарағандылықтардың арасында әртүрлі салада еңбек еткендер де, еңбек етушілер де бар. Соғыс және тыл еңбек ардагерлері, өндірісшілер, білім, денсаулық, мәдениет саласының қызметкерлері, спортшылар мен тілшілер де бар. Зейнешев Любек Режепұлы, Қарағанды қаласының ардагерлер кеңесінің төрағасы. Сондай-ақ салтанатты жиында облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков елбасы замандастарын да марапаттап құттықтады. Олардың арасында Теміртау қалалық ардагерлер кеңесінің төрайымы, қалалық комитеттің идеология бойынша бұрынғы хатшысы Нина Вахетова да бар. Өзінің өмір жолын баяндай келе ол 1971 жыл мен 1977 жылдар аралығында елбасымен бірге жұмыс істегеніне тоқталды. Бүгінгі марапат менің еңбегіме берілген ең үлкен баға, деді қария. Қазір зейнеткер 82 жаста. Это великий праздник, это большой праздник. Бұл маңызды мереке. Осындай ел тәуелсіздігінің ширек ғасырлық мерейтойында елбасы атынан облыс әкімінің қолынан марапат алу мен үшін үлкен бақыт. Мен Қарағанды облысының барлық еңбеккерлеріне, жұмысшыларына денсаулық пен сабырлылық тілеймін. Себебі біздің сүйікті отанымыздың одан әрі гүлденіп дамуы үшін олар көп күш жұмсайды. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойы қарсаңында жұмыста белсенділік танытып, ерекше көзге түскен мемлекеттік қызметкерлер де медальдармен марапатталды. Облыс әкімі сый құрметке ие болған мамандардың жұмысына жоғары баға беріп, бұл қоғам мен елдің үлкен сенімі екенін жеткізді. Бүгін елбасымыздың арнайы жарлығымен біздің облысымыздың бірқатар мемлекеттік қызметшілері Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 25 жыл мерейтойлық медалімен марапатталды. Барлығыңызды осы қуаныштарыңызбен үшін жүректен құттықтап, сіздерге мықты денсаулық және отбасыларыңызға амандық тілеймін. Тәуелсіздігіміз құтты болсын. Нұрмұхамбет Қанапияұлы салтанатты рәсімге қатысқан қала және аудан әкімдері мен түрлі басқарма басшыларын да төсбелгілерімен марапаттады. Жиынға қатысушылардың ерен еңбектерін ерекше атап өткен әкім өзіне берілген парасат ордені ең бірінші кезекте әріптестерінің ұжымға сіңірген зор қызметі деп атап өтті. Қазақстан Республикасына адал қызмет етемін. Тұтастай алғанда ширек ғасырлы мерейтой аясында мыңнан астам қарағандылықтың еңбектері еленіп, төс белгілерімен және облыс әкімінің құрмет алғыс хаттарымен марапатталды. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы Достық үйінде Қазақстан Халқы Ассамблеясының Қарағанды облысы филиалының 19-шы съезі өтті. 115 ұлт өкілінің басын қосқан жиынға ассамблея мүшелері, мемлекеттік қызмет басшылары, этномәдени бірлестік өкілдері мен төрағалары және жастар қатысты. Ел тәуелсіздігінің ширек ғасырлық салтанатты мерейтойында облыстық Қазақстан Халқы Ассамблеясының құрамына 25 ұлт өкілінен 25 үміткер қабылданды. Жиылған қауымды атаулы мерекемен құттықтаған Нұрмұхамбет Әбдібеков ассамблеяның бейбітшілік пен келісімді қалыптастырудағы рөліне тоқталды. Жасампаздық пен келісімнің жарқын жылнамасы.
Қазақстан халқы ассамблеясы стратегиясының негізгі бағыттарын іске асыру жөнінде облыс ассамблеясының мүшелері, мемлекеттік органдардың этномәдени және қоғамдық бірлестіктердің өкілдері өз ой-пікірлерімен бөлісті. Сессияға қатысушылар Қазақстан халқы облыстық ассамблеясының барлық іс-әрекеті ел бірлігін, қоғамдық келісім мен ынтымақты нығайтуға бағытталатынына сенім білдірді. Сондай-ақ бірлік пен өзара түсінушілік тәуелсіз елімізді экономикалық, әлеуметтік ілгерілеу жолымен алға ұмтылдырып, Қазақстанның демократия бағытындағы бейбітшілік пен жасампаздық игілік үшін одан әрі қарай дамуына жағдай жасайтыны атап көрсетілді. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев еңбек жолында осы жерден бастау алған біз ерекше мақтанышпен айтамыз. Ал бүгінде Қазақстанның экономикадағы жетістіктері, бейбіт бастамалары және саяси реформалары әлемдік саяси аренада жоғары баға алуда. Біздің облысымызда осы жетістіктерге лайықты үлесін қосып келеді. Облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының 19-шы жиынына қатысушылардың бірі Азамир Ассулова. Ұлтым түрік болса да жаным қазақ дейтін жас қыз ассамблея құрамына қабылданған 25 ұлт өкілінің ішіндегі 25 үміткердің бірі. Дәл Қазақстан сияқты ұлттар достастығы өнеге, халықтар достығы үлгі болған дүние жүзінде ел жоқ дейді бойжеткен. Мен бүгінгі ассамблея мүшелігіне қабылданғаным үшін өте қуаныштымын. Мен үшін бұл үлкен мәртебе. Негізі біз барлық адам мүшелерімен достасып және сөздің соңында ұлтым қазақ болмаса да жаным қазақ деп айтқым келеді. Келелі кездесудің соңы ел бірлігін күшейту, этносаралық диалог пен қазақстандық патриотизмді дамытуға қосқан үлестері үшін Қазақстан халқы ассамблеясының бірлік алтын медалімен, Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 25 жыл медалімен марапаттауларға ұласты. Қарағанды облысы Қазақстан халқы ассамблеясының белсенді мүшелері, этномәдени бірлестік өкілдері мен төрағалары, меценанттар мен еңбек ардагерлеріне құрмет көрсетілді. Ну, во-первых, благодарю за поздравления. Біріншіден барлықтарыңызды алда келе жатқан үлкен мереке тәуелсіздік күнімен құттықтағым келеді. Менің бүгінгі марапатым ұжымның еңбегі. Ұлтаралық қатынастың жақсы жолға қойылуы, халықтар достығының нығаюы, әсіресе біздің Қазақстан сияқты көп ұлттың өкілі тұратын демократиялық жолмен дамып келе жатқан республика үшін өте қажет. Бұл бағытта еліміз егемендік алғалы қыруар шаруалар жүзеге асты және асырыла бермекші. Бүгінгі таңда Қазақстан халқы ассамблеясы өз қызметін тұрақтылық пен дамуды қолдау мақсатында қоғамдық, азаматтық, ғылыми және мәдени күштерді біріктіруге дейін кеңейтті. Осыған орай облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков 19-шы сессия барысында аудан және қала әкімдеріне қоғамдық келісім мен аналар кеңестерінің жұмысын жақсартуға, бұл кеңестерді үлкен ел үлкен отбасы жалпыұлттық жобасының іске асырылуы үшін шаралар қолдансын деп үкіметті. Меруерт Балкиева, Жақсылық Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда тәуелсіздігіміздің 25 жылдық мерейтойына орай тәуелсіздік елдігімнің тірегі атты салтанатты шара ұйымдастырылды. Жиын барысында қала әкімі Нұрлан Әубәкіров қаламыздың дамуына ерекше үлес қосқан азаматтарды құрмет грамоталарымен және Қазақстан Республикасы тәуелсіздігіне 25 жыл медалімен марапаттады. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Еліміздің бас мерекесіне арналған мерейтойлық концерт көк туымызды сахна төріне құрметті қарауылдың кіргізуінен басталды. Салтанатты шараның негізгі мақсаты тәуелсіздік жылдары жеткен жетістіктерімізді барынша көрсету болатын. Егемендікке қол жеткізгелі бері атқарылған жұмыстарды қала әкімі өз сөзінде айтып өтті. Әлемдегі бәсекеге қабілетті 50 елдің қатарына енді. Мемлекет басшысының елді дамытудағы стратегиялық бағдарламалары мерзімінен бұрын жүзеге асып келеді. Нарықтық экономика мен демократиялық принциптер қалыптасты. Ішкі және сыртқы саясатымыздағы негізгі басымдықтар айқындалды. Қазіргі таңда халықаралық қауымдастық Қазақстанды Орталық Азияның көшбасшысы, саяси әріптес, сенімді серіктес ретінде таниды. Салтанатты жиын барысында мемлекетіміздің дамуына аянбай еңбек еткен қарағандылықтарды қала әкімі Нұрлан Әубәкіров Қазақстан Республикасы тәуелсіздігіне 25 жыл медалімен, құрмет грамоталарымен марапаттады. Валерий Галунов мемлекеттік қызметке сіңірген еңбегі үшін арнайы медальмен марапатталған білікті мамандардың бірі. 40 жыл Пришахтинск қаласының агротехникалық колледжінде оқытушы болып жұмыс істеген. Бүгінде аталмыш мекеменің директоры. Тәжірибелі ұстазының білім мекемесінде 500-ден астам студенті 5 мамандық бойынша білім алып жатыр. Олар газ-электр дәнекерлеуші, көлік жөндеуші, аспазшылар, трактор жүргізушілері мен механизаторлар.
независимости нашей Родины, Республики Казахстан. Тәуелсіздік жылдары біз талай жетістікке қол жеткіздік. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың дұрыс саясатының арқасында Қазақстан халқы татулық пен бірлікте өмір сүріп жатыр. Осындай мереке қарсаңында барлықтарыңызға зор денсаулық, шаттық тілеймін. Тәуелсіздік күніне арналған салтанатты жиында көрерменге мереке құрметіне арнайы дайындалған концерттік бағдарлама да көрсетілді. Тәуелсіздік елімнің тірегі атты театрланған қойылым да көрсетілді. Сонымен қатар салтанатты шара барысында шаһарымыздың кішкентай тұрғындарының орындауында ән шырқалып бибиленді. Сахна төрінде жергілікті музыканттардың орындауында ойналған әуен көрерменге ерекше әсер сыйлады. Тәуелсіздік елімнің тірегі атты мерекелік шара соңы отшашумен аяқталды. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Биыл желтоқсан оқиғасына 30 жыл, тәуелсіздік мерекесіне 25 жыл. Отаршыл империяның темір құрсауын бұзған құрбандарды қарағандылықтар құрметпен еске алды. Сондай-ақ желтоқсан оқиғасына қатысып, егемендікті алып берген батырлар мен еліміздің дамуына үлес қосқан азаматтарды қала әкімдігі марапаттады. 1986 жылы қазақ елін басқарған Дінмұхаммед Қонаевты алып тастап, орнына Геннадий Головиннің келуі қазақ елін дүр сілкіндірді. Сол кезде еліміздің астанасы Алматыда және өңірлерде желтоқсан айында халық бейбіт шеруге шықты. Отаршыл империяның жендеттері алаңға шыққан жазықсыз жастарды жазалады, ұрып соқты, қудалады, студенттерді оқудан шығарды, соттады. Көзге түскендері ату жазасына кесілді. Еліміз тәуелсіздік алған соң жала жабылғандар қайта ақталып шықты. Қарағандылық желтоқсаншыларды қала әкімдігі марапаттады. Жалпы мәліметтері қарағанда ол 300 адамнан асат, көп негізінен студент жастар болатын. Бүгінгі шарада марапатталғалы отырған азаматтарды құттықтағым келеді. Еліміз жасай берсін деймін. Жақсылықта келісе берейік. Тәуелсіздік мерекесіне орай еліміздің дамуына үлес қосып жатқан азаматтар да марапатталды. Жалпы 50-ге тарта қарағандылыққа тәуелсіздік мейрамының құрметіне арналған медальдар мен алғыс хаттар тапсырылды. Салтанатты рәсімде тәуелсіздік мерекесінің медалі мен және арнаулы сыйлығына 1-ші Қарағанды телеарнасы да ие болды. Шара аясында білім бөлімі де еңбек сіңірген қызметкерлерін құттықтады. Білім саласында 25 жылдан артық жұмыс істеймін. Директордың орынбасары болып істеп жүргеніме 15 жылдан артық болды. Мен өз атымнан және тәлім тәрбие саласында жұмыс істейтін әріптестерімнің атынан біздің міндетіміз тәуелсіздік туын жоғары ұстауға өз үлесімізді қосамыз деп сенім білдіремін. Қарағандыда жалпы желтоқсан оқиғасына қатысқан 300 адамның ішінен 28 адам зардап шекті деп танылған. Бұл азаматтар Алматыдағы бейбіт шерушілерді қолдау мақсатында 1986 жылы желтоқсанның 19-20 күндері көшеге шыққан. Бүгінде өңірде тұрып жатқан 11 желтоқсаншы да арнаулы сыйлықтармен марапатталды. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тәуелсіз елім осындай атаумен қаламыздағы нөмірі 92-ші гимназияда көрме ұйымдастырылды. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына арналған көрмеге оқушылардың қолынан жасалған әр түрлі бұйымдар қойылды. Мұнымен қоса мектеп оқушылары келген қонақтарға арнап концерттік бағдарламаларында ұсынды. Ат ауыздығымен су ішкен, ер етігімен су кешкен. Екпін Айнұр осы көрмеде сыныптастарымен бірге жасаған ат үстіндегі батырдың мүсінін көрсетілімге қойды. 8-ші сынып оқушысы бұл жұмысқа 2 аптадан аса уақыт жұмсағандығын айтып өтті. Айнұр білім ордасында өтетін осындай мәдени шараларға тиісінше жиі қатысып тұрады екен. Бүгінгі біздің осы көрмемізде біз тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына арнап отырмыз. Осы орайда біз сахналаған көрмемізде Қазақ хандығы туралы, Жоңғар шапқыншылығы, атақты үш билеріміз туралы және желтоқсан көтерілісі туралы баяндадық. Біз желтоқсан көтерілісіне қатысқан батырларымызды ешқашан да ұмытпаспыз. Барлығымды тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Еліміз аман, отанымыз тыныш болсын. Көрмеге келген ардагер ұстаздар мен қонақтарға мектеп оқушылары өздері жасаған бұйымдарды таныстырды. Ал гимназия басшысы келген қонақтардың барлығын мерекемен құттықтады. Осындай мерекелік күнді
біз тойламасақ, біз атап өтіп, болашақ ұрпаққа осы күннің мәнінде маңыздылығын түсіндіріп, міндетті түрде біздің парызымыз деп біз ойлаймыз. Сол себептен бүгінгі күні біз екі бөлімнен тұратын мерекелік шара, ол біздің этнографиялық мұражайымыздың көрмесі ретінде ұйымдастырылып өткен көрме, екінші шара бізде үлкен концерттік бағдарламамен өтіп отыр. Сахналық көрмемен қатар мектеп оқушылары келген қонақтарға арнап концерттік бағдарламаларын да ұсынды. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай бірін шығарған телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттар легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.